Алматыдағы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде 21-ші ғасырдағы қақтығыстар сипатының өзгеруі атты халықаралық конференция өз жұмысын бастады. Әлемнің түкпір-түкпірінен келген дипломаттар мен ғалымдар бас қосқан кеңесте қазіргі жаһанда орын алып жатқан түрлі қақтығыстардың пайда болу себептеріне талдау жасалынып, қауіп-қатердің алдын алу мәселелері сөз болды. Барлық қақтығыстардың арасында адамдар. Ал адамдарды дайындайтын, болашақ мамандарды дайындайтын, қоғам мүшелерін дайындайтын университеттер. Сондықтан осы университетте жүріп қандай құндылықтар алып шығады, өмірге көзқарастары қандай болады. Ертең осындай қақтығыстар болып жатқан кезде олар жай бейтарап қалып қалмай, өзінің принциптерін, өздерінің мына ықпалдарын жасап отыратын болса, мен ойлаймын, жалпы әлемде тыныштық та болады, жақсы үлкен болашақ та болады. Біздің 2 жыл бұрын қабылдаған академиялық ықпал бағдарламамыз университет ғалымдарымен бірлесіп жұмыс істеуімізге септігін тигізбек. Сонда біз әлемдік қаржы дағдарысы, заңсыз көші-қон, экстремизм мен терроризм сияқты жаһандық қауіп-қатерлердің алдын аламыз.